Сәлем балалар, қазақ тілінің 132 сабағы 2 сынып. Тақырыбы сан есімді қайталау. Дерек көздерден қажетті мәліметті табамын. Жоспар бойынша мәтін құрастырып жазамын. 49 жаттығу ойлан тап. Хайуанаттар бағында сары, көк және қызыл түсті тоты құстар бар. Сары түсті тоты құстардың саны көк түстілермен бірдей. Ал көк түстілердің саны қызыл түстілермен бірдей. Егер қызыл түсті тоты құс үшеу болса, хайуанаттар бағында барлығы неше тоты құс бар? Жауабыңды жаз, сан есімнің астынсыз. Балалар, ең бірінші бізге белгілі қызыл тоты құстың үшеу екені. Енді айтады бізге, егер көк түстілердің саны қызыл түстімен бірдей болса, қызыл түсті, көк түсті қызылмен бірдей болса, ендеше ол да үшеу деп айтамыз, де. Ал көк түстілердің саны мынау сары түстілермен бірдей болады. Сонда сары түсті де көк түсті де үшеу екен, қызыл түстімен бірдей. Ендеше барлық тоты құстар бізде 9. Сан есімдер үшеу, нешеу деген сұраққа жауап береді. Дара, туынды, жинақтық сан есім. Себебі туынды деп отырғанымыз жұрнағы арқылы жасалып тұр екен. 9. Қаныша, дара, негізгі есептік сан есім. Неге жинақтық сан есім дейміз үшеу? Өткенде айтқан болатынбыз, бірден бастап 7-ге дейін осы у жұрнағы арқылы жасалып 7-ге дейін саналады екен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Шығармашылық үзіліс. 50-ші жаттығу. Сен саяхат жетекшісің. Сенің міндетің балаларды өзің тұратын көшемен таныстыру. Ол үшін көше кімнің атында екенін анықта, ол туралы ақпарат жина. Көше атау болмаса, көше бойында орналасқан ерекше нысандар, дүкен, мектеп және тағы басқа туралы айтуға тырыс. Өз сөзінде сан есімдерді қолдануды ұмытпа. Мен Батыр атамыз Бауыржан Момышұлы атындағы көшенің нөмір 16 үйдің 56 пәтерінде тұрамын. Бауыржан атамыз Ұлы Отан соғысына қатысқан ержүрек қолбасшысы, Кеңес одағының батыры, Қазақстанның халық қаһарманы. Ауылға, көшеге, мектептерге Бауыржан атамыздың есімі берілген. Көше бойында бір мектеп, 2 балабақша және ескерткіштер, 1 субұрқақ, 2 дүкен бар. Сан есімдер 16, 56, яғни бұлар күрделі сан есімдер, себебі 2 сөзден құралып тұр. 1, 2 деген сан есімдер, дара сан есімдер. 51-ші жаттығу, жоспар бойынша мәтін құрастырып жаз. Жоспар: Қазақстан жері, Қазақстан халқы, Қазақстанның көрікті демалыс орындары. Қазақстан ұлан байтақ жерді алып жатқан мемлекет. Республикамызда 20 миллионға жуық халықтар тұрады. Қазақстанда әртүрлі ұлт өкілдері мекендейді. Олар татулықта өмір сүреді. Қазақстандағы көрікті демалыс орындарына Бурабай, Алакөл, Медеу, спорт кешені жатады. Мүмкін өздеріңді басқада осындай демалыс орындарын білетін шығарсын. Қосып жазуға, айтуға болады. 52-ші жаттығу. Айман орманға саңырауық теруге келді. Алайда орманда улы саңыраулықтар өте көп еді. Олар қызыл түсті. Сен айманға жеуге жарайтын саңыраулақ тере алатындай жолды табуға көмектес. Мінекей өздерің көріп тұрғандай бірнеше жолдар көрсетілген. Енді айманға біз көмектесек. Барлық жолдарда саңыраулақтар жатыр. Сондықтан айманға беретін кеңесіміз қызыл саңыраулақты термей, мінекей қызыл саңыраулақтар бар, мінекей. Оларды термей, көк және ақ түстіні теру керек екен. Деше жеуге жарамсыз, мінекей қызыл саңыраулақ туралы айтылған. Ол жерде улы зат болады ішінде. Көбінесе шырша, қарағай, бал қарағай ормандары мен қайың ағаштарының жары көп түсетін ашық алаңдарда өседі екен. Ал мынау жеуге жарамды саңыраулақтар. Ендеше балалар, әрбір саңырауақты терген кезде үйде анаң мен үлкендермен кеңесу керек.